Бүгін Абай Құнанбайұлының туған күні. Зиялы қауым өкілдері Астанадағы Абай ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, ұлы ақынға құрмет көрсетті. Мерекелік концертте ұлы ақынның өлеңдері оқылды. Елордада ұйымдастырылған мәдени іс-шара барысында қала тұрғындары мен қонақтар Абайдың шығармашылығымен тереңірек танысуға мүмкіндік алды. Осыдан 3 жыл бұрын 10 тамыз Абай күні деп аталып, мерекелік күнтізбеге енгізілген еді. Айта кетейік, ақынның 175 жылдық мерейтойында Еуразия ұлттық университеті жанынан Абай академиясы құрылып, елордада Абай атындағы мектеп ашылды.